Еліміздің басты ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады. Студияда Дастан Мүрсәлім. Жетісу облысында Талдықорғаннан үш аралға қарай газ магистралы тартыла бастады. Үш ауданды көгілдір отынмен қамтитын құрылыс президент пәрменімен жүзеге асып жатыр. Ауқымды жоба барысымен премьер-министр Олжас Бектенов танысты. Үкімет басшысы шекара шебіндегі логистика, туризм саласында атқарылған ілкімді істерді көріп, өңірдің әлеуметтік экономикалық даму барысын бағамдады. Талдықорғаннан Шаралға дейінгі магистральды газ құбырының ұзындығы 302 шақырым. Ауқымды жоба аяқталғанда Ақсу, Сарқан, Алакөл аудандағы 66 ауылға көгілдір отын жетеді. 120 мыңнан аса адам табиғи газ тұтынатын болады. Қазіргі уақытта Жетісу өңірінің газдандыру деңгейі 47% құрайды. Қосқаннан кейін газдандыру көлемі 90%-ға жететін болады. Бұл үлкен жетістік, өйткені осы өңірге 2017 жылы ғана газ келген еді. Құрылыс 2 жылға жоспарланған, бірақ сала басшылар құбыр тарту жұмыстарын мерзімінен бұрын келесі жылдың соңында бітіреміз деп үкімет басшысына есеп берді. Әлеуметтік маңызы зор жоба, сондықтан бәрін уақытылы сапалы жасау керек. Жетісу облысында 500-ден астам өндірістік кәсіпорын бар. Солардың бірі де бірегей аккумулятор зауыты. 1200-ден аса адам еңбек ететін нысанда былтыр 2 миллион 700 мың дана тауар шығарған. Отандық өнім Орта Азия елдерімен қатар Біріккен Араб Әмірліктері, Ресей тіпті Қытайға да экспортталады. Ескі батареяларды қайта өңдеп, қалдықсыз өндірісті жолға қойған зауытта техникалар жаңартылып жатыр. Происходит большая работа по обновлению. Құрастыру линиясын жаңарту бойынша өте үлкен жұмыс атқарылды. Қайта балқыту корпусы салынып жатыр. Бізге мемлекет тарапынан бірнеше бағытта қолдау көрсетіледі. Мәселен, экспортталған тауар шығын өтеледі. Жетісу аграрлы аймақ. Еліміздегі жүгерінің 18, сояның 72%, тәтті түбірдің тең жартысы осы өңірде өсіріледі. Облыста ауыл шаруашылығы саласындағы ілкімді жобалар жетерлік, бірақ өзекті мәселелер де бар. Әсіресе қантқа қатысты маңызды болып тұр. Бұл жерде айта кететін бір үлкен мәселе өзімізде шыққан өнім. Біз өнімді ешқайда сата алмаймыз. Бүгінгі таңда екі зауытта 10 мың тоннадан артық өнім жатыр. Себебі баға себестоимостьтан төмен. Оны білеміз. Облыс орталығындағы сүт зауыты айына 2 мың тонна өнім шығарады. Толық автоматтандырылған кәсіпорын Талдықорғанның 60%-ын, алып шаһар Алматының 35%-ын сүт өнімдерімен қамтамасыз етіп отыр. Кәсіпорындағылар жақында ғана жаңа желіні іске қосты. Лазерованный срочки деген линия бар. Соны жүзеге іске қосқан болатынбыз. Одан қазіргі таңда 17 тонна өндіреміз. Үкімет басшысы Қазақстан мен Қытай арасындағы жаңадан салынып жатқан бекеттің құрылысымен де танысты. Сонымен қатар контейнерлер түсіріп дейтін терминалдардың әлеуетін бағамдады. Нұр жолына да ат басын бұрды. Айта кетейік, аймақ экономикасының 7%-ын көлік логистика саласы құрайды. 1,2 миллион тонн қазір бір жылдық тауар обороты өтіп жатыр. Қазіргі осы динамиканы қарасын болсақ, 30%-ке көбеюде қазір тауар оборот Қытай мен Қазақстан арасында. Қазақстан мен Қытай арасындағы екі жақты тауар айналымы былтыр 30% артып 31 миллиард доллардан асты. Алыс-беріс арттыру үшін достық Мойынты темір жолының екінші желісі салынып жатыр. Келесі жыл құрылысы бітсе, тасымалданатын тауар көлемі 5 есеге көбейеді деп жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Олжас Байбосынов, 24 кезет, Жетісу облысынан. Ақтаудағы маек энергетикалық комбинатына үкімет резервінен 5 миллиард теңге бөлінді. Тиісті қаулыға премьер-министр Олжас Бектенов қол қойды. Маңғыстау облысының бюджет арқылы кәсіпорынды субсидиялау көзделіп отыр. Бұл қаржы нақты айтсақ энерго комбинаттың жылыту маусымына дайын болуына және инфрақұрылымның ақаусыз жұмыс істеуіне жұмсалады. Жалпы кәсіпорынды жаңғырту жұмыстары былтырдан бері кезең-кезеңмен жалғасып келеді. Қазір қазандықтарды резервті қорғау және автоматиканы, сондай-ақ электроэнергиясын басқару есепке алудың автоматтандырылған жүйелерін ауыстыру мақсатында бірнеше жоба жүзеге асып жатыр. Кеңес пішкен тон келте болмас. Елімізде атом электр станциясын салу қоғам болып талқылап, кеңесе отырып шешілетін келелі мәселе. Тілшіміз энергетикалық саладағы еңселі жобаға қатысты ел азаматтарының пікірін тыңдап көрді. Бәрінің көз ашық қой. Бір үйдің өзіне мысалы стиралка керек, холодильник керек, свет керек. Күндіз-түні немерелеріміз телевизор көреді. Соның бәріне свет керек қой. Енді қажеттілік болып жатса, туындап жатса әрине салу керек. Елімізде сол тапшылық болып жатыр. Салған негізі дұрыс. Бір жағынан потому что елімізге әрбір тиімді болады деп ойлаймын. Электрон станциясы болса, меніңше жақсы болу керек. Негізі мынау
басқа жаққа қадым, көз аларды басқа жақтан сұрап жатқанша. Дұрыс қой, өзіміздің елімізде болғаны бәрі жақсы қой. Өліміз қайта көркі еді. Дамаған елдерге қарау керек қой. Егер салынса, бізге де салу керек. Бізге электр энергия керек. Күндің күнге электрсі көп керек болатыр. Бізге керек. Мен за. Қазақстан әлемдегі ең бай осы атом, атом ураны салып. Сондықтан да я болады құрастыра. АЭС деген салыну керек, ол келешекте бізге өзімізге жұмыс көмектесетін нәрсе, ол ертең шетелге де біреуге де мысалы электроэнергияны сатып алатын болады. Негізі керек энергия жетпейді ғой. Салу керек. Бөтен альтернатива жоқ қой бұл жерде. Қазіргі заманда бәрі светпен тұрамыз. Елімізде 2030 жылға қарай энергия тапшылығы 13 миллиард киловатт сағаттан асуы мүмкін. Сәйкесінше тоқ тарталатын көптеген гигаватты қондырғы қажет болады. Мамандардың болжамы осындай. Қазірдің өзінде жетіспеушілік байқалады. Ал оның шешімі ретінде атом электр станциясын салу ұсынылып отыр. Расымен станция бізге керек пе? Тақырыпты әріптесім толықтырады. Қазір еліміз электроэнергиясының тапшылығын импорт арқылы өтеп отыр. Ол үшін көрші елдерге жүгінуге мәжбүрміз. Жетіспеушілік бір уақытта 2,5 киловатт сағатқа жетеді. Бұл тым көп, сондықтан жақын арада елдің оңтүстік аймағы бұрынғы әдіске көшуі мүмкін. Яғни өңір жарықты әр сағат сайын өшіріп тұру тәсіліне қайта келуі ықтимал, дейді сарапшы. Меніңше Қазақстан өзге елдердің атом өнеркәсібін зерттеген абзал. Мәселен, Қытай алдағы 50 жылда ең көп реактор салуды көздеген. Сондай ақ Францияны да айталамыз. Онда қуаттың 70%-ға жуығы осы атом энергиясынан келеді. Ұлыбритания болса тағы 2 станция салуға кірісті. Ал Жапония өзінің барлық 30 электр станциясын қайта іске қосуды жоспарлап отыр. Яғни бұл осы мемлекеттердің үкіметі де, халқы да мұның маңыздылығын біледі деген сөз. Әлемнің бірқатар елі қазір атом электростанциясының игілігін көріп отыр. Көшбасшылардың қатарында АҚШ, Қытай, Франция, Ресей және Жапония бар. Бұл елдер дамудың нағыз даңғылында десек артық емес. Өнеркәсіптің қарқынды дамуы елдің келешегіне тікелей әсер етеді. Ауыл шаруашылығына ден қою қажет. Бұдан бөлек IT саланы да айталамыз. Олардың өркендеуіне энергия керек. Ал энергияны алу үшін тағы бір ресурстың қажеттігі туындайды. Мәселенің шешімі бар. Ол атом энергиясы. Қазақстанда жыл сайын энергияны тұтыну көлемі артып келеді, сондықтан сарапшылар тіпті бір станцияның құрылысы аздық етуі мүмкін деп отыр. Ал ел тұрғындарының пікірі сарапшылармен пара-пар. Олар атом электр станциясының игілігін көруіміз қажет дейді. Қолдаймын, егер бәрі ескерілсе, егер шетелдік тәжірибелерді жиі қолданса, мамандарды шақырып, қауіпсіздік бойынша әрине осы жағынан 50-50 ойлауға болады. Себебі бұл жерде мұқият болу керек өте. Бізге атом электростанциясы өте қажет. Біріншіден ол бізге әлеуметтік, экономикалық жағынан. Екінші, жастарға жұмыссыздығын азайтады. Жалпы атом электростанциясын салынғаны дұрыс деп ойлаймын. Өйткені қазіргі таңда дамыған әлем елдерінде және өзге мемлекеттерді алып қарасақ та, онда атом электростанциялары өздерінің жұмыстарын бұрыннан бастап елдің экономикасына жаңаға өзінің үлесін қосып жатыр. Қолдаймын, өткені ол экономикаға пайда келеді. Современная қазір станция везде. Ел экономикасын дамыту үшін энергияның керегі рас. Сондықтан атом электр станциясының құрылысы қазір қоғамдық талқылаудың басты тақырыбына айналып отыр. Оның нақты шешімі қазақстандықтардың дауысы ескерілген референдумда белгілі болады. Альмира Оразбай, Арыстанбек Оспанов, 24 кезет. Павлодар облысының Баянауыл аудандағы Қосшалқар көліндегі өлекселер толық жойылды. Жабайы құстардың өліміне не себеп болғаны әлі белгісіз. Ветеринарлық қызмет зерттеу жұмыстарын жалғастырып жатыр. Су айдынынан сынама алынып, тексеруге жіберілді. Жуырда Қосшалқар көлін зерттеуге отардағы биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институтынан мамандар келді. Жабайы құстардың жаппай қырылуына судың құрамындағы өзгерістер себеп болуы мүмкіндігін болжам бар.
Шалқар көлі арнасынан асып, жанындағы тұзды көлге қосылыпты. Содан бері ел арасында су айдыны қос-шалқар атанып кеткен. Екі көлдің ортасында пайда болған арал жылғыстарының мекенін айналыпты. Белгісіз кеселден қырылған құс өлекселері сол аралдың жағасында үйіліп жатыр. Ауылдық округтің ветеринары Мейрамбек Абіләш мұндай жағдайды алғаш көріп отырғанын айтып, ағынан жарылды. Мынау бір шет тіркеліп тұр бізде. Мен өзі істегелі 15 жылдай болды, мұндай ауру ондай. Естегенде жоқ құс ауру. Мал ауру ештеңе болып атқан жоқ, енді осы 2-3 күн жинап өрттеп жатырмыз. Енді қалған жері мына қайық пен қазан ортасындағы біраз қалды, соны жинап бүгін жағамыз болды. Қырылып жатқан негізінен үйрек тұқымдасына жататын сарал ағаздар. Бірнеше аққу мен үйректің өлгені расталды. Аралдағы өлген құстың санында есеп жоқ. Қайықтың жоқтығынан көлдің ортасына баралмаған ветеринарларға екі басыдан көмек келді. Төтенше жағдайлар бөлімнің мамандары өлекселерді жинап сол жерде өртеді. Қазіргі кезде бұлай аса қауіпті жұқпалы маман ретінде айта кетсем, ондай ауру көріп тұрған жоқ бұдың басынан. Өйткені өзім осыны бірінші күннен бастап, міне бүгін көздеріңізбен кездескен сәтке дейін осы жерде жүр. Шығын болған арғы көлде, бергі міне көрініп тұрған көздеріңізге, бұл көлде ешқандай өлексе ештеңе көрінбейді. Құстардың қырылуына байланысты ветеринарлық қызметтің өз болжамы бар. Қанаттылар уланып қалуы мүмкін деген күдік басым. Өйткені жуырда ғана көлге жақын маңдағы егіс алқаптары шегірткеге қарсы пестицидтермен өңделіпті. Екіншіден Қосшалқар көлінде су құрамының өзгеруінен улы қоспалар пайда болуы мүмкін. Мұның бәрі сараптамалық зерттеу қорытындысынан кейін белгілі болады. Өзімнің күдігіміз осы судың құрамында бірдеңе бар ма деп соны қазір міне келіп жатыр. Қазірді мына отардан атардан келіп жатыр. Соның жерден зертханасының тағы да сынамалар алады. Ол енді республикалық деңгейде тексеріп жатыр оны. Бүгінгі таңда су айдыны құс өлекселерінен толық тазартылды. Үй құстары мен жануарлар арасында індет таралған туралы ақпарат түскен жоқ. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Қошқарбаев, Марат Егіліков, 24 кезет, Павлодар облысы. Өскеменде туберкулез дендеп тұр. Жыл басынан бері өкпе құрты ауруынан 10 адам көз жұмды. Бұл жылдағыдан 40% көп. Ақ халаттылардың айтуынша қайтыс болғандардың дені бұрын бұл дертпен есепте тұрмаған. Алайда медициналық зерттеулер басқа аурумен қатар туберкулез жұқтырғанын көрсеткен. Аурудың лезде өршуіне азаматтардың уақытылы емханаға қаралмауы себеп болуы мүмкін дейді дәрігерлер. Дертті ерте анықтау мақсатында биыл өңірде 23 мыңнан аса манту сынамасы алынған. Нәтижесінде туберкулездің екі жағдайы белгілі болды. Ал флюорография арқылы 84 науқас анықталды. Өскеменде былтыр 23 жылы 16 науқас қайтыс болған туберкулезден. Биыл 7 айдың ішінде 10 науқас қайтыс болып отыр. Себептерінің бірде бірі бізде мысалы әлеуметтік жағдайлар осал, жаңағы нысанды топтар дейміз, сондай жағдайдан азаматтар кейде кеш көмекке жүгінеді. Биылғы жылдың осы 7 айлық қорытындысына қарайтын болсақ, өлім жітім көрсеткіші тағы да 14% төмендегені көрініп отыр. Ауруға шалдығу көрсеткіші саны 1% төмендеп отқанын көрініп отыр. Сондықтан қазіргі жағдайда эпидемиялық жағдай елімізде тұрақты деп айтуға болады. Алматы облысы Тұрар ауылына жаңа амбулатория керек, өйткені қазіргі ғимараттың қабырғасы сөгіліп, сылағы үгітіліп жатыр. Соған қарамастан мекемеде 7 медбике мен бір дәрігер тұрғындарға тиісті медициналық көмек көрсетіп келеді. Тіпті амбулаторияда қарапайым ауыз су жоқ. Тозығы жеткен ғимараттың ахуалын парламент мәжілісінің депутаты Ержан Бейсенбаев арнайы барып көрді. Күн сайын мекемеде 30-ға жуық адам қызмет көрсетіледі. Жергілікті әкімдіктің мәліметінше жаңа амбулатория салуға жер телімі бөлінген, бірақ құрылысқа бюджеттен қаражат керек. Енді болашақта осының орнына 27 сотық деген соған саламыз деген. Енді күтіп жатырмыз, салып берер. Бұл жерге келу мүмкін емес. Ішінде отырған адамдарға енді ол кісілердің жұмысы болғандықтан шыдап отыр. Сондықтан қазір әкімдіктен жер осы жерді толығымен алып, мына зданиені бөліп, бұзып орнына жаңағы басқа амбулатория салуға жерін дайындап қойдық дейді. Енді ол жағынан пейзді жасап, қаражат бөлу жағын қарастырамыз. Маңғыстау облысында заңсыз мұнай және газ өндірген серіктестікке 7 миллион 8 мың теңге айыппұл салынды.
Заң бұзушылық дереген табиғат қорғау прокуратура сәшкерілет. Қадағалаушы орган қызметкерлері мекеменің жыл басынан бері атқарған жұмысына талдау жүргізген. Қортындысында жер қойнауын пайдаланушы компания экология департаментінің рұқсатынсыз бір аптадан астам уақыт қаралтын мен оның лесе газын өндіргені белгілі болды. Аға прокурор Нұрлан Оразбаевтың айтуынша, биыл өңірде осыған ұқсас бірнеше дерек анықталған. Экологиялық жарнаманың талаптарына талдау барысында бірнеше заңбұзушылық анықталды. Мұнай компаниясының экологиялық рұқсатсыз мұнай және газ өндіруді жүзеге асырған. Сол бойынша процессуалдық әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 328 бабымен жауапкершілікке тартылды. Алматы полициясы ірі көлемдегі, нақтырақ айтқанда, 4 700 000 теңге айыппұлы бар жүргізушіні ұстап, көлігін айып тұрағына қамады. Бұл туралы қалалық полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Жалпы жыл басынан бері жергілікті полиция қызметінің іздестіру бөлімшелері патрульдік полиция полкімен мамандандырылған батальон қызметкерлерінің көмегімен 200-ге жуық көлік тоқтатылып, айып тұрағына қойылған. Бұл көлік иелерінің жол қозғалысы ережелерін бұзған үшін жалпы сомасы 125 миллион 940 мың теңге көлемінде айыппұлдары бар. Айта кетейік, салынған әкімшілік айыппұлдар бойынша берешегі бар борышкерлерді анықтау үшін автоматтандырылған ақпараттық жүйелер қолданылды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі құрылысы ұзаққа созылған әлеуметтік нысандарды бақылауға алды. Нәтижесінде аумақтық департаменттер 44 проблемалық нысанды аяқтауға септігін тигізді. Қазір агенттік бастамасымен құрылыс кодексі жобасына ең төменгі кепілдік мерзімін бұрынғыдай 2 жыл емес, кемінде 5 жыл деп белгілеу туралы норма енгізілді. Нақты талаптың болмауы жемқорлық тәуекелдерді тудырады. Өйткені тапсырыс беруші мердігермен алдын ала уағдаластық жасап, кепілдіктің қысқа мерзімін белгілей алады. Қазір 125 нысанның құрылысы жұмыстары агенттік бақылауында тұр. Осыған байланысты Шымкент қаласының құрылыс жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары энергетика және инфрақұрылым басқармаларының бұйрықтарымен құрылыстың кепілдік мерзімінің тиісті талаптарын техникалық ерекшеліктер мен мемлекеттік сатып алу жөніндегі шарттарға кемінде 7 жыл көрсету міндеті бекітілді. Осыған ұқсас жұмыстар агенттіктің басқа да аумақтық департаменттері жүргізеді. Бұл жұмыстың нәтижелері сапаны қосымша бақылауды күшейту және кепілдік мерзімі кезеңінде жөндеу бюджетінің шығындарын азайту болады. Қоқысты балмұздаққа айырбаста. Жезқазғанда таза Қазақстан жалпыұлттық жобасы аясында осындай атаумен экологиялық акция басталды. Егер көшеде шашылып жатқан 5 пластикалық құтыны жинап әкелсеңіз, 2 балмұздаққа купон аласыз. Қалалық әкімдік пен жастар рухы ұйымы мұрындық болған шараны кәсіпкерлер қолдап отыр. Ұйымдастырушылар бұл балаларды тазалыққа және еңбек сүйгіштікке тәрбиелейді дейді. Акция оқушылардың жазғы каникулы аяқталғанша жалғасады. Балалар қауымы өте белсенділік танытып, мусорды жинап, балмұздаққа айырбастап жатыр. Бүгінгі күнге дейін 2 рейс полигонға жіберілді. Мынау қазір артта қарасаңыздар, бір күнде жиналған мусор. Акция әлде жалғасады деп ойлап отырық. Қостанай облысында биыл егін орағы кешеуілдеп жатыр. Толассыз жауған жаңбырдан астық піспей, өсімдік аурулары белең алған. Бүгінге дейін ауруға қарсы 820 000 гектар алқап химиялық өңдеуден өтті. Бірақ әзір одан нәтиже көрінбей, дейді шаруалар. Науқан алдындағы егінжайдың жай күйін біліп қайтқан тілшіміздің репортажы. Әдетте облыстың солтүстік аудандарында егін орағы осы уақытта басталатын. Бірақ үстісіне жауған жаңбыр оған мұрша бермей жатыр. Егін алқабы әлі жап-жасыл піспеген. Оның үстіне мынандай жапырақтары сарғайып, дәндерін татпаса бастаған. Бұл септериоз және тат ауруларының белгісі. Болат Қарабаев басқаратын шаруа қожалығының егін алқабы 5000 гектар. Шығымы жаман емес, кемі гектардан 15 центнерден түсірдеген болжам бар. Алайда шілде тамыз айларында толассыз жауған жаңбыр екіұдай күйге түсірді. Ылғалдың молдығынан бидай пісіп үлгірмей жатыр. Оның үстіне өсімдік аурулары тарап кетті. Бір қатар ғана олай алдық. Енді биыл үкімет көп ақша беріп отыр ғой. Кең дала 2 деген программа бойынша 5%-ке. Мен бәрі қандай арзан берсе де ақшаны бәрі қайтару керек қой соның бәрін. Қарызымыз көбейіп кетті биылғы жылға. Бидайымыз түрі жақсы болғанмен қорқып отырмыз.
қалай-қалай жинатады. Бұл өңірдегі біраз шаруаның басындағы жағдай. Топырағы құнарлы банитеті жоғары Ұзынкөл ауданында 315700 гектарға дәнді дақылдар себілген. Соның 15-20% аумағын өсімдік ауруы жайлаған. Қарап тексеру нәтижесінде бидай алқабының 215300 гектары жақсы деп бағаланды. Ауру шалған 37000 гектар қанағаттанарлық күйде. Ол жерлерде улау жұмыстары жүргізілді. Орташа есеппен гектарынан 20 центнер артық өнім аламыз ба деп жобалап отырмыз. Егін орағының қалай өрбейтіндігі ауа райына байланысты. Қазірдің өзінде 10 шақты күнге кеше өлдеп жатыр. Мамандар бидайдың сапасы жылдағыдан төмен болады деп отыр. Көп алқаптардың бізде әлі жасыл көкшіл боп тұр. Олар кеш пісуі мүмкін. Сол осы себеппен егін науқаны зарып бітуге мүмкіндігі бар. Енді сапасына күмән бар, сапасы нашар елеймін деп, өйткені мынау ылғал болғаннан кейін өсімдік аурулармен солардың әрекетінен астықтың сапасы төмен болуы мүмкін. Мамандардың болжамынша биыл Қостанай облысында 4 миллион 900 мың тонна көлемінде астық жиналады. Шамамен гектарынан 11 центнерден алынады деп топшылап отыр. Бұл орташа көрсеткіш. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет. Қызылорда облысының жаңа қорған аудандағы Келінтөбе магистралды су арнасы 6 шақырымға ұзарады. Суармалы су тапшылығының алдын алу мақсатында қолға алынған жоба құрылысының 90% атқарылды. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Аталған гидро нысан арқылы Сырдариядан бөлінетін су көлемі 20%-ға дейін артады. Өзен деңгейі төмен болған кезде де күріш алқаптарын тіршілік нәрімен қамтуға мүмкіндік береді. Бүгінде жаңа қорған аудандағы жалпы егіс көлемінің 1/4-іне аймақтың басты дақылы күріш егілген. Су арнасы іске қосылса, бұл көлемді 1,5 гектарға дейін арттыруға болады дейді аудандық ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы Талғат Сейдалиев. 6 шақырым қосымша каналымыз пайдалануға берілген уақытта бізде 30 мың гектар жаңағы күріштік жаңағы инженерлік тегістелген жерлерге қосымша 10-15 куб су берілетін болады. Бұл яғни су тапшылығы кездерінде, яғни вегетациялық кезеңнің соңғы уақыттарында кезектесіп суару тәсіліне көп септігін тигізеді деген сөз. Елімізде 3 және 6 сынып оқушылары арасында өткен Алтын Сақа пәндік олимпиадасының жеңімпаздары анықталды. Сайысқа 300 мыңға жуық оқушы қатысып, 375 оқушы ерекше қабілеттерімен көзге түскен. Олардың ішінде 150-ден астам жеңімпаз атанды. Балалардың халықаралық бәсекеге қабілетті болуы үшін шараның маңызы зор дейді мамандар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, пәндік олимпиаданың өткізілуіне 20 миллион теңгеден астам қаражат қаралған. Айта кету керек, Алтын Сақа олимпиадасы биыл 9-шы рет өткізіліп отыр. Олимпиаданың өзіндік ерекшеліктері көп. Соның ішінде бізде төменгі сыныптардан бастап баланың жаңа логикасын, математикалық қабілетін дамыту біздің қазіргі маңызды мәселелеріміздің бірі деп ойлаймын. Неге? Себебі бізге ертең технократ ел болу үшін математика кез келген салада керек, қазіргі мысалы жасанды интеллект болсын барлық жақтарында. Сондықтан осыны қолдау бағытында бастаған болатынмын. Міне бүкіл республика қолдап осындай деңгейге жетіп отырмыз. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының садақ ату сайысына 35 мемлекеттен өтініш түскен. Дәстүрлі садақ ату додасына қатысатын ел спортшылары қазіргі уақытта Қазанат ипподромында шеберліктерін шыңдап жатыр. Бұл туралы ұлттық спорт қауымдастығының баспасөз қызметі хабарлады. Еске сала кетейік, республикалық дәстүрлі садақ ату федерациясы Қазақстан Республикасы ұлттық спорт қауымдастығының құрамына кіреді. Бұдан өзге бәйге, көкпар, теңгелу, аударыспақ, жамбату, құсбегілік, асық ату, жорға, ат спорты бар. Айталық әлемнің 89 елінен 2000-нан астам спортшы қатысатын бәсекеде 21 спорт түрінен 97 медаль жиынтығы сарапқа салынады. Соңғы екі оқу жаттығу жиынымыз Астана қаласында өтіп жатыр. Аралары өте жақын, тығыз болғандықтан, осы көшпенділер ойындарына бір айдан аз уақыт қалғандықтан дайындығымызды күшейтіп жатырмыз. Енді қазақ елінің спортшыларының бәрі алтынға дәмелі деп ойлаймын. Өйткені өз жерімізде, өз елімізде
өзімізге күш-қуат беріп атқандықтан алтын алуға барымыз салып жатырмыз. Қазіргі таңда біздің осы дәстүрлі садақ атуға 35 мемлекет ұсыныс тапсырды. Қазір аккредитацияны өткеннен кейін нақты мемлекет саны шығатын болады. Бірақ Түркия елі, Малайзия елі, Қырғызстанның елін мергендер және Венгрия мен Ресейдің мергендер өте мықты. Өйткені біз шетелдік жарыстарда оларды көрдік. Және олар деңгейі өте жоғары. Бірақ өз жеріміз, өз мүмкін алаңымыз. Сондықтан бізге бір көмегі тиіп, және де осы дайындықтардың арқасында міндетті түрде алтынға иеленеміз. Әзірге осы, жаңалық күтіңіз.